Шеңберге малдас құрып отырамыз. Тоқта өте жақсы малдас құрып отырамыз. Өте жақсы. Жылжып отыршы. Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы баскетбол және баскетбол доптарын бір-біріне беру және допты алып жүру. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын бір-бірімізге деген игі ниеттеріміз, ізгі тілектерімізді тілеп алайық. Жақсы. Ибрахим, бастай ғой. Мысалға кімге сен сәттілік тілегің келеді мүмкін? Өте жақсы, Елдос. Өте көп ақпарат алды. Жақсы. Аңсар, айта ғой. Өте жақсы, белсенді қатысты. Жақсы. Ділді айта қойыңыз. Жақсы, өте жақсы. Осындай жақсы көңіл күймен сабағымызды әрі қарай жалғастырайық. Орнымыздан тұрамыз. Өте жақсы. Оңға бастауыштың артынан жүреміз. Жеңіл жүгіріспен жүгіреміз.
Сап сақтаймыз, жерге қарамаймыз, бас көтер деген тігісті. Қызыл сызықтың бойымен жүгіреміз. Бас көтер деген тігісті. Керемет, өте жақсы. Қазір біз сіздермен 340 жаттығуын жасайтын боламыз. Жүгіріп келе жатып, мұқият тыңдаймыз. Жүгіріп келе жатып 140 бергенде орнымызда тоқтап қаламыз. 2 секунд тоқтаймыз. 240 берілгенде жүгіріп келе жатып тоқтап, артқа бұрылып, кері жүгіреміз. 340 берген кезде жүгіріп келе жатып тоқтап қалып, баскетбол добын себетке лақтырамыз. Барлығыңызға түсінікті ма? Өте жақсы, жалғастырамыз. Өте жақсы. Жарайсыздар балалар. Керемет, жалғастырамыз. Келесі 240. Өте жақсы, кері жүгіреміз балалар. Керемет, әр қарай жалғастырамыз, жүгіреміз. Келесі жаттығуымыз 340. Өте жақсы. Баскетбол добын себетке лақтырамыз. Мұқият боламыз, жоғары секіреміз. Өте жақсы, жалғастырамыз. Жүгіреміз, сапты бұзбаймыз. Орында жүгіріп тұрамыз. Тоқта, солға. Бастауыш орында қалғамыз, алаң бойынша ашыламыз. Алаң соңына дейін ашыламыз. Өте жақсы. Алғашқы жаттығуымыз балалар. Мен қолым шапалақмен сіздерге белгі беремін. Алғашқы орында тұрып, зен жоғары сермеп тұрамыз. Ысқырық берілген бетте тұрған жерден қызыл сызыққа дейін жылдамдыққа жүгіріп, жылдамдыққа қайтамыз. Түсінікті ме? Дайындал. Баста. Зен жоғары сермейміз. Барынша тезірек, барынша жылдам. Жылдамдыққа жүгіреміз. Өте жақсы. Келесі жаттығуымыз дәл солай. Қолмен белгі беріледі. Аяғымызды артқа сермеп тұрамыз. Ысқырық берілген кезде жылдамдыққа жүгіріп қайтамыз. Дайындал. Баста. Жоғары көтереміз аяқты, жақсы. Жылдамдыққа жүгіреміз. Өте жақсы, керемет. Келесі жаттығуымыз. Қолмен белгі берілген кезде еденнен итерілеміз. Ысқырық берілген кезде жылдамдыққа жүгіріп қайтамыз. Дайындал. Баста. Мейлінше тоқтамай, аз-аздан үздіксіз болса да. Өте жақсы, аяғымызды жерге тіремейміз. Жылдамдыққа жүгіреміз. Жақсы, өте жақсы. Келесі жаттығуымыз. Қолмен белгі берілген кезде қолымыз шынтағымызға қойып, шынтағымыз түзу, желкеге қойып, орнымыздан отырып тұрамыз, толық отырып тұрамыз. Ысқырық берілген кезде жылдамдыққа жүгіріп, жылдамдықпен қайтамыз. Дайындал. Баста.
Толық орындаймыз, толық отырып тұрамыз. Бас көтер, денен тік ұста. Жақсы, жақсы, орындаймыз, орындаймыз. Өте жақсы балалар. Келесі оңға. Алаңның оң жақ шетінен допты ала жүріп, саппен жүреміз. Сапты бұзбай жалғастырамыз. Саптан қалмаймыз. Алаңның ортасынан екі қатармен жүреміз. Жақсы, жалғастырамыз, жүре береміз. Тоқта. Солға. Бастауыш орында қалғандарға қарсы сақтаймыз. Қатарлекті сақтаймыз. Алаң бойынша ашыламыз. Өте жақсы. Келесі балалар, жалпы дамытатын жаттығулар доппен орындалады, баскетбол доппен. Алғашқы жаттығуымыз. Бастап қал, баяғылшақ, қолымыз алдыда. Бір дегенде басымызды алға сермейміз, 2 артқа, 3 солға, 4 оңға сермейміз. Бастап қалыпқа тұр, аяқ алшақ, қолымыз алдыда. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, тоқта. Өте жақсы. Келесі жаттығуымыз. Бастап қал, байғалшақ, қолымыз алдыда. Бір дегенде басымызды солға бұрамыз, 2 бастап қалып, 3 оңға бұрамыз, 4 бастап қалып. Бастап қалыпқа тұр, қолымыз алдыда. Жаттығуды сол жаққа баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, тоқта. Өте жақсы. Қолымыз жанымызда ұстап тұрамыз допты. Келесі жаттығуымыз. Бастап қал, баяғылшақ, қолымыз кеуде тұсында. Бір дегенде қолымызды алға сермейміз, 2 бастап қалып. 3 жоғары аяқ ұшына көтерілеміз, 4 бастап қалып. Бастап қалыпқа тұр. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, тоқта. Келесі жаттығуымыз. Бастап қалып, аяқ алшақ, қолымыз алдыда. Бір дегенде денеміз солға бұрамыз, 2 бастап қалып, 3 оңға бұрамыз, 4 бастап қалып. Бастап қалыпқа тұр, қолымыз алдыға созылы. Жаттығуды сол жаққа баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, тоқта. Өте жақсы. Келесі жаттығуымыз. Бастап қалып, аяқ алшақ, қолымыз жоғарыда. Бір дегенде денемізді сол жаққа иеміз, 2 бастап қал, 3 оң жаққа, 4 бастап қал. Бастап қалыпқа тұр, қолымыз жоғарыда. Жаттығуды сол жаққа баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, тоқта. Келесі жаттығуымыз. Бастап қалып, аяқ алшақ, қолымыз кеуде тұсында. Бір дегенде денемізді алға иеміз, 2 дегенде отырамыз, қол алға созулы. 3 алға елеміз, 4 бастап қалып. Бастап қалыпқа тұр, қолымыз кеуде тұсында. Кеуде тұсында балалар. Жаттығуды баста. 1, 2, қол алға созулы. 3, 4, 1, 2,
3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, тоқта. Келесі жаттығу. Бастап қалып, аяқ алшақтан кейін қолымыз кеуде тұсында. Бір дегенде допты оң аяққа, 2 ортаға, 3 сол аяққа тигіземіз, 4 бастап қалып. Бастап қалып қатыр. Жаттығуды оң аяқтан баста. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, тоқта. Өте жақсы. Сынып, екінші қатар артқа бұрыл. Жалпы команда. 2 қадам алға адым, бас. Артқа бұрыл. Өте жақсы. Келесі. Допты бір-біріне беру әдістері. Қазір бірінші қатар допты жерге қоямыз. Доп екінші қатарда болады. Алғашқы жаттығуымыз. Бірінші, допты берудің әдістері өте көп балалар. Оң қолмен, сол қолмен, 2 қолмен, жермен немесе желкеден беру. Соның алғашқы әдіс тәсілі. Бірінші, допты оң қолмен беру. Сол аяқты алға қоямыз, оң аяқ артта. Әркім аяғына ыңғайлы қылып қойып аламыз. Доп кеуде тұсында. Оң қолымызбен береміз, сол қол көмектесуші. Алдымызда тұрған жұбымызға допты оң қолымызбен лақтырамыз. Тоқта. Қабылдаған кезде балалар мұқият боламыз. 2 қол алға созулы, лақтырғанда допты қабылдап аламыз. Түсінікті ма? Дайындал. Баста. Өте жақсы. Ділді аяр ұтта қосасын. 3 адам болып істейсіңдер. Тоқта. Істей беріңдер. Қара, әлі бей. Тоқта. Сен қалай істепсің? Оң қолды мен дедім ғой. Бұлайынан тұрасың, ол өте жақсы. Оң қолымыздың қара, кеуде тұсында. Бұлай емес. Кеуде тұсында. Лақтырған кезде 1 қадам алға істеледі. Допты мені жоғарыдан лақтырасың. Лақтырма. Өте жақсы. Тек қана оң қолмен. Орындаймыз. Дұрыс емес. Қараңыз, сіз допты жоғарыдан лақтырып атсыз. Мен допты оң қолымызбен береміз дедім, кеуде тұстан. Сіз жоғарыдан алып лақтырып жүрдіңіз. Міне. Сол аяқты алға қоямыз. Сол аяқты алға. Доп кеуде тұсында. Қара. Доп алған кезде оң қолмен лақтырамыз. Сол қол көмектесуші. Алға қарай лақтырамыз. Қайталамыз. Олай емес. Міне қараңыз. Кеуде тұсында тұрады. Допты қойшы жерге. Вот, міне. Көрдіңіз ғой? Қайталамыз. Көмектес, сол қолмен көмектес. Қарашы міне. Сол қолмен көмектесесің. Сен 1 қолмен ғана лақтырып тұрсың. Бұнда. Сол қолмен көмектес. Өте жақсы. Аяқтаймыз. Өте жақсы балалар. Допты оң қолмен беру әдісінде барлығымызға бірдей қателік кетті. Ол допты сол қол көмегінсіз лақтыруда. Олай жасаған кезде балалар қолымыз сыртқа шығып кетеді. Мен айттым ғой, оң қолмен берген кезде сол қол көмектесуші міндетті түрде көмектесіп тұру керек. Сол кезде ғана добымыз тура жұбымыздың қолына бару керек. Келесі әдісіміз дәл солай тек қана сол жақ қолмен оң аяқты алға қоямыз, сол аяқ артта. Сол қол лақтырады, оң қол көмектесуші. Алдымызда тұрған жұбымызға сол қолымызбен лақтырамыз. Қабылдаған кезде допты 2 қолмен қабылдаймыз. Түсінікті ма? Баста. Дәлдеп лақтырамыз балалар. Тура жұбыңның қолына бару керек.
Аяқтаймыз. Өте жақсы. Бірінші, екінші қатар алаң бойынша ашылайықшы. Арақашық сақтаймыз. Өте жақсы. Келесі жаттығуымыз, балалар. Допты екі қолмен беру. Яғни, ыңғайлы аяғыңызды алға қоясыз. Доп кеуде тұсынан ұстайсыз. Тура жұбыңыздың қолына түсіруіміз керек. Міне, орындалу барысы мұқият қараймыз. Алдыңыздағы адамға лақтырасыз, қолын созып тұрасыз қабылдағанда. Тура осылай орындаймыз. Түсінікті ме? Дайындал. Өте жақсы. Өте жақсы, балалар, жарайсыңдар. Керемет, міне өте жақсы, балалар, өте күшті орындап жатырсыңдар. Аяқтаймыз. Өте керемет, міне. Осы жаттығуда бірінші тұрған жүк өте жақсы орындап шықты. Келесі жаттығымыз, балалар. Допты еденнен беру әдісі. Яғни алдыңызда тұрған жұбыңызға допты кеуде тұсынан еденге лақтыру арқылы орындаймыз. Қабылдағанда қолымызды алға созып тұрамыз. Дайындал. Баста. Тоқта. Беш допты. Допты мына, Ибрахим, қараңыз. Сіз жоғарыдан лақтырды. Мен кеуде тұсынан дедім. Кеуде тұсынан ұстаңыз допты. Тура алдына лақтырды. Өте жақсы. Міне, тура осылай орындаймыз. Жақсы, балалар, жарайсыңдар. Аяқтаймыз. Өте жақсы, балалар. Допты еденнен беру әдісін жақсы орындап шықтыңыздар. Тек қана бір қателік, қолымызды жоғары созып жатырмыз. Келесі, допты желкеден беру әдісі. Алдыңызға тұрған жұбыңызға тура ыңғайлы аяқты қойып аласыз, қолымыз желкеде. Жоғарыдан допты лақтырамыз. Қабылдағанда қолымыз жоғары созылып тұрады. Мұқият қараймыз. Лақтыру барысында қатты жоғары лақтырып жүрмеңіздер. Доп немесе шетке ұшып кетіп жүрмесін. Дайындал. Допты жеткізіп береміз, балалар. Өте жақсы, жарайсыңдар. Допты желкеден аламыз, балалар, желкеден. Жақсы, допқа ие боламыз. Қараңыз, бек тұрсын. Допты алып, лақтырып жеріп атыз. Допты алып, жоғарыдан лақтыру керек. Сол кезде тура лақтырып. Қатты лақтырмаңыз, тек қана жоғарыдан. Өте жақсы. Аяқтаймыз. Жарайсыздар, балалар. Осы допты беру әдістерін өте керемет орындап шықтыңыздар. Келесі әрі қарай сабағымызда ойын эстафетасына көрсек. Бірінші қатар доптарымыз қолға аламыз. Сынып оңға солға доптарды қойу арқылы сапқа тұрамыз. Ойын эстафетасы. Алаңның екі жақ шетіндегі орындықтың үстіне допты қоямыз.
Мына жаққа тұрамыз 2 топ. Өте жақсы. Сен топты аласың. Өте жақсы. Тапқа тұрамыз жылдам. Артқа жылжимыз. Қызыл сызықтың бойымен тұрамыз. Қызыл сызық. Артқа жылжимыз. Екінші қатар. Добыңызды алыңыз. Көмекші бала ретінде келе қойыңыз. Өте жақсы. Алғашқы эстафета. Кедергілерді қойыңыз. Балалар, алғашқы эстафета. Қазір алдыларыңызда кедергі қойылады. Сол кедергіні жылдамдыққа жүгіріп барамыз. Доп қолымызда. Мұқият қараймыз. Жылдамдыққа жүгіреміз. Мінекей. Осы кедергіден айналып, жүгіріп қайтамыз. Жүгіріп келатып, келесі баланың қараймыз. Допты лақтырып бермейміз. Қолына әкеліп береміз да, саптың соңына тұрамыз. Барлығыңызға түсінікті ма? Дайындал. Әрбір отқан эстафетаға ұпай саны беріледі. Өте жақсы. Балалар, бір-біріміздің командаларымызды қолдауға болады, айғайлауға болады. Өте жақсы балалар. Соңғы оқушылар балалар қолдаймыз. Өте жақсы. Екінші топ бірінші келді. Сіздерге 2 ұпай. Сіздерге әзірше 1 ұпай. Келесі эстафета. Жарсын бері ойыз. Қойыпшыңыз елеме. Тыңдаймыз. Келесі эстафета. Алдыларыңызға тұрған кедергілерден доппен өту. Бұл жерде балалар, мұқият қараймыз. Әрбір кедергінің арасынан доппен өтіп, соңына дейін барамыз. Соңында допты қолға ұстап, жылдамдыққа жүгіріп қайтамыз. Барлығыңызға түсінікті ма? Өте жақсы. Дайындал. Жылдамдыққа жүгіреміз. Өте жақсы. Жылдамдыққа жақсы, өте жақсы балалар. Соңына дейін жүгіреміз. Өте жақсы балалар. Өте керемет орындап шықтыңыздар. Есеп теңде тең. 2 топқа да 2 ұпайдан беріледі. Сонда сіздерде қанша ұпай болды? 3 ұпай, сіздерде 4 ұпай. Өте жақсы. Келесі эстафетамыз кенгуру деп аталады.
Яғни алдарыңызда допторына қоямыз. Екі жаққа қоямыз, жақсы. Алдарыңызда тұрған осы шар арқылы секіріп, соңына дейін қайтарда қолымызға ұстап жүгіріп қайтамыз. Барлығыңызға түсінікті? Дайындал. Соңына дейін секіреміз. Қайтарда жүгіріп қайтамыз жылдамдыққа. Өте жақсы, соңына дейін секіреміз. Өте жақсы. Жылдамдыққа жүгіреміз. Соңына дейін секіреміз, өте жақсы, жылдамдыққа. Қолдап тұрамыз балалар, өте жақсы. Соңына дейін жүгіреміз, жылдамдыққа. Соңына дейін өте жақсы. Қайтарда жүгіріп қайтамыз. Соңына дейін ондаймыз. Жақсы, орныңызға тұра қойыңыз. Өте жақсы балалар. Допты арт жағына қоямыз. Келесі эстафетамыз. Келесі эстафета туннель деп аталады балалар. Қазір осыны қойыңыз. Балалар, алдыларыңызда көріп тұрғандай туннель тұр. Қазір осы туннельден өту арқылы, одан туннельден өткеннен кейін соңғы кедергіні айналып жылдамдыққа жүгіріп қайтамыз. Түсінікті ма? Дайындал. Сапты дұрыс сақтаймыз балалар, сапты дұрыс сақтаймыз. Аяла, аяқ тұрып тұр, аяқ. Өте жақсы. Жылдамдыққа жүгіреміз.
Өте жақсы балалар. Жақсы, бірінші және екінші команда түзеп отырамыз. Бірінші келген бірінші команда, сіздерге 2 ұпай, сіздерге 1 ұпай. Сонда қанша болды сіздерде? Сіздерде? 7-де 7. Қазір шешуші эстафета. Алдыларыңызға шығыршықтар қойылады. Мұқият тыңдаймыз. Әрбір шығыршыққа 8-8-ден қойылады, яғни 8-8 адамнан. Бірінші бала баскетбол доптарын аламыз екі жақтан. Маған көрсетейін. Сапта жүз отырамыз. Артжақ, екінші топ. Дұрыстап тұрамыз сапта. Түсіндірем, мұқият тыңдаймыз. Бірінші бала әрбір шығыршықтан жүгіріп өтеді. Ең соңғы шығыршыққа келген соң бұрылады да допты кеуде тұсынан келесі адамға лақтырады. Тура солай жалғасып, 8 адам біткенше орындаймыз. Түсінікті ма? Дайындал. Допты түзу береміз. Айналып сол. Өте жақсы. Екінші топ бірінші келе жатып, әрине өкініші. Сіздерге 2 ұпай, сіздерге 1 ұпай. Сіздерде қанша болды? Жақсы, өте жақсы балалар. Ойын эстафеталарда балалар өте қызықты болды деп ойлаймын. Өздеріңіз үшін жаңа ақпарат, жаңа эстафеталар өттіңіздер деп ойлаймын. Қазір балалар сабақта өткен допты беру әдістерін музыканың ырғағын пайдалана отырып, баскетбол доптарымен әдіс тәсілдер орындайтын боламыз. Қазір 2 топ доптарыңызды алып, орындарыңызға тұра қойыңыздар. Жақсы. Жылдамдатамыз. Екінші топ орнымызға барамыз. Саппен жүреміз, саппен. Жарайсыздар, орындарымызға тұрамыз. Kicking your can all over the place, singing we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hot man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, you big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it! We will rock you. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. You know who's back up in this motherfucker. So blaze the weed up then. Blaze that shit up, nigga. Yeah, sup Snoop. Okay. Hush. Let's go. Let's
a low key. You should know how it feels. I saw the shorty, she was checking up on me. From the game, she was spitting in my ear. You would think that she knew me. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, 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 feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder. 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 Өте жақсы балалар. Жақсы балалар, өте керемет. Бүгінгі баскетбол допты бір-біріне беру әдістерін музыка ырғағымен өте жақсы орындап шықтыңыздар. Өте жақсы балалар. Бүгін міне сабағымызда көп затқа үйрендік. Яғни біз баскетбол доптарын бір-біріне беру әдістерінің түрлі әдістерін орындадық, дұрыс па? Оң қолмен, сол қолмен және еденнен беру, желкеден беру. Одан кейін ол сабағымызды эстафетамен әрі қарай жандандырдық. Өте жақсы. Ұнады ма сіздерге эстафета балалар? Әр түрлі қиындықтар бар, эстафеталар болды. Бүгін балалар, қазір мен сіздермен сұрақ жауап айдарын өткізгім келеді. Ол үшін мен шеңбердің ортасына отырайын. Кез келген барлықтарыңыздан сұрап шығамын. Міне мысалға, сізге бүгінгі сабақта не үйрендіңіз? Жауап беріп қайта. Өте жақсы. Музыка арқылы жаттығулар орындадық, иә? Сізге не ұнады? Доппен жаттығу жасаған ұнады. Өте жақсы. Сізге несімен қиын болды бүгінгі сабақ мысалға? Өте жақсы. Әрине жүгірген жаттығулар біз көптеген жаттығуларды орындадық, иә балалар? Келесі, сізге несімен ұнады бүгінгі сабақ? Доппен жасаған жаттығулар жақсы. Сізге Ираман не ұнады? Өте жақсы. Дриблинг өте жақсы жасалды, иә? Келесі, сізге не ұнады? Айтып өттіңіз. Өте жақсы. Сізге айта қойыңыз, несімен қиын болды? Мысалға, біз допты бір-біріне беру әдістерінде оң қолмен, сол қолмен, еденмен бердік. Соның қайсысы қиын болды сізге айта қойыңыз? Сол қолмен, иә, барлығымызда кездесетін қиыншылық сол қолмен. Сізге қандай қиыншылықтар кездесті бүгінгі сабақта? Өте жақсы. Сізге айта қойыңыз, не ұнады? Эстафета ұнады, жақсы. Сізге не ұнады бүгінгі сабақ? Несімен қиын болды? Өте жақсы. Сізге қандай қиыншылықтар туғызды бүгінгі сабақ? Оң қолмен қиын болды. Сізге айта қойыңыз, қандай жаттығулар ұнады, немесе қиын болды? Маған қиын болған ол сол қолмен. Сол қолмен, иә? Жақсы балалар. Өте жақсы. Қазір балалар қараңыздар, бүгінгі бізде кездесетін барлық жаттығулар, яғни сол қолмен допты беру әдісі, иә? Сол қолмен допты беру әдісі барлығымызда үйреншікті қолымыз оң қол болғаннан кейін бұны біз келесі сабақтарда әрі қарай жалғастыруымыз керек. Өте жақсы. Еденнен беру кішкене қиын болды, эстафета қиын болды, иә балалар? Эстафетада туннельден өту барлығы сіздерге оңайшылыққа келген жоқ деп ойлаймын. Алдыңғы уақытта балалар музыканы пайдалана отырып, баскетбол доптарымен әртүрлі әдіс тәсілдердің түрлерін үйренетін боламыз. Балалар, бүгінгі сабақта көңіл күйлерің қандай болды? Өте жақсы. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Орныңыздан тұрамыз. Баскетбол доптарын орнына қойып, шешінбе жайға өтеміз.